Жарықтандырылмаған көшелер, ауылларды күрделі жөндеуден өткізу және тұрғындар үшін қауіпсіздікті қамтамасыз ету. Бостандық ауданының тұрғындары әкіммен кездесуде осында өзекті мәселелердің шешілуін сұрады. Алтай Рахметовтың мәлімдемесі бойынша, биыл бұл мәселелердің біразы оң шешімін табады. Жыл соңына дейін аудандағы 120 аула күрделі жөндеуден өтеді. Сонымен қатар 2022 жылға қарай қолданылмай тұрған гараждарды бұзуды жоспарлап отыр. Қазіргі таңда 250 аула мен 150 көшенің жарығы жоқ екені анықталды. Ол мәселеде жыл соңына дейін шешімін таппақ. Сондай-ақ тұрғындармен кездесуге Алматы қаласы әкімінің орынбасары Мұхит Әзірбаев қатысты. Басшылық тарап бостандық ауданы тұрғындарының сұрақтарын тыңдап, кейбірін сол жерде шешіп берді. Мы не защищены от... Біздің көшеде қаңғыбастар өте көп. Кешкілік балаларымыз сабақтан келе жатқанда бір нәрсеге ұрынып қалама деп қорқамыз. Тұрғындар болып ақша жинап, подъездімізге бейнекамералар орнаттық. Сұрайын дегенім, бюджет қаражатынан бейнекамералар орнатылама? Ең бірінші, бейнекамералар үлкен көшелер мен көпшілік көп жүретін жерлерге орнатылады. Ал аула мен шағын көшелер содан кейінгі кезекте тұрады.